Жігіттерге сырттай ғашық болып, іштей тынып жүретін арулар өте көп. Ал сол жұмбақ сезімді қыздар қауымының атынан жеткізу әдемілықтарға беріпті. Қыздың сезімін жеткізу қиын ғой жалпы. Махаббатқа келген кезде. Яғни қыз баланың сезімін. Бүкіл жаңа қыздардың сезімін осы әнмен жеткізгіміз келді. Туынды сенесің бе деп аталады. Ал жауапсыз махаббат хикаясы бұл бұрымдыларды айналып өтпеген. Бірақ айтайын ба, негізі тегінен тегін шыққан жоқ. Неге десек, Әсем өте қатты ғашық болды. Осы біздің эстрадамыздағы жарық жұлдызға қатты ғашық болған. Мәселе қайда десеңші, әдемі аруды ессіз ғашық еткен әріптесі кім болды екен? Бірақ өкінішке орай. Бәрін Енді оның атын айтып тұрған жоқпын, ол кім екені белгісіз. Көп қой бізде жұлдыздарымыз. Оған жаңағы жол болмай, екеуі қосыла алмай, осы әннің шығуына себепкер болды. Жауапсыз махаббатты көңілді әнмен жеткізуде өнер дерсің. Ешкімнің шаңырағына зиянымыз тимес үшін бұл тақырыпты жылы жаба салайық. Сөйтіп аздап ойды бөліп, сол жаңа туындыны бірге тамашалайық. Әннің сөздері таныс секілді ме, әлде біздің құлақ жаңылысты ма? Негізі алғашқы орындаушысы болған бұл әннің. Бірақ ол лирикалық бағытта, бірақ ән жаңағы жолы болмай, жарыққа шықпай қалған екен. Демек шатыспаппыз, ән жаңаша бағытта қайта жаңғырған. Әдетте бірдей киетін бұрымдылар аталмыш бейнеклипке әртүрлі киімдер таңдапты. Неге? Бірдей образ таңдап кеткенбіз. Бейнебаян түсірілетін күні түнде бізге көліктер келді. Келісіп көйлектерді ашып қалсақ, ішіне бір-бірді ғана данадан салып жіберіпті. Ал тапсырыстары ойларынан шықпағандықтан Әсемнің көңіл күйі түскен. Негізі әдетте аспаздыққа өте жақсы болатынмын. Содан ойланып, ой үстінде кеткен ба, ұмыт кеткен, бір уақытта қазанымды ашып қалсам, біз қазаным пістеп, қазаным полный ботқа болып жатыр екен. Қазандағы ас күйсе де, көйлек ауса да бейнебаян әйтеуір сәтті шықты. Күні кеше арнамыздан жарық көріп үлгерді. Егер де ғашығыңызға сезіміңізді айта алмай жүрсеңіз, туындыны жіберіп, ниетіңіз жайлы аздап қана тұспалдасаңыз әбден болады.